Достар, сіздермен бірге мен, Қапаш Бегес, және де менің ағам Қапаш Бегәлі. Қазір біз, достар, не істейміз? Аты қалай еді? Қалай айтсам болады? Хардкор түсіретін боламыз. Бегәлі, сенде хардкор шығып тұр ма, жүрек? Жүректе сондай қара бірдеңелер. Білмеймін, көрмедім. Қазір. Мен де ондай ештеңе. Достар, білмеймін, Бегәліде не шықпай тұр. Хардкордың жүрегі, бірақ ол хардкорда ойнап жатқан шығар. Бірінші верстак жасаймыз. Болды. Және де палка жасаймыз да. Ойбай. Так, топор. Тағы да бір кирка жасай алайық. Және де мотыга жасайық. Былай қояйық та. Күрек жасап алайық. Барлық нелерді жасап аламыз. Болды. Баған. Ал кеттік, достар. Біз қазір, әрине, деревня іздейтін жерміз. О, судың астын қара. Иә, осындай әдеміленді ғой. Графикасын қара. Ойнамаға көп болды. Е. Мен шөлге кеттім ау, Бекарс. Ойбай! Менде қойлардың бүкілі түрі нормально, сенде быт-шыт, иә, қойлар. Е, диван ғой менде ғой. Менде қой диван емес. Менде бүкілі соға қой. Ош, шөл далаға кеттік па? Мен өзім шөл далада жүрмін, шөл даладан Келдім. пирамида тауып алғым келіп тұр мен. Пирамиданың құпиясы дегенге сенесің бе сен? Қандай? Әй, әне мен өтірік қой деймін ол. Өйткені бетті солай істеп көрген. Иә, ана плитканың астын ашатын да. Мхм, сол сияқты. Сол сияқты тоже оның астында бірдеңе бар дейді. Бірақ оның екінші құпиясын да естідім мен. Соны қарап көреміз қазір. Пирамида тапсақ. Тапсақ егер. Иә, иә. Тапсақ, бірақ күшті болады. Бірақ айтайын, достар, бұл выживанияны күнде түсіріп отырсақ, бізге соңында не керек болады, айтайын. Творческий креатив керек болады, өйткені біз жерді талай қаздық Бегәлі екеуміз, бірақ сонда да крайдың порталының шахтасы шыққан жоқ. Ол өтірік. Тек қана компьютерде ғана бар, яғни Компьютер ма? компьютер, то есть. Так, достар. Не, мен қарным ашып кетті. Менікі де. Сенде қойдың еті бар ғой. Тауықтың еті бар, шошқаның еті бар. Мә, мен уже жүгіре алмаймын. Жүгіріп қоямын. Мә, мен де жүгіре алмаймын. Ал керек болса. Тш, тамақ бар ғой сенде, берші маған. Сен қайдасың? Артыңда кетіп бара жатырмын. Кет бар. Жоқ, саған бермеймін мен. Кеттім, қашып барамын сенен. Мә, біз, достар, біз тез жүгіреміз. Да. Бекарыстан қашу операциясы. Мә, мен тамақ жеуім керек болды, кеттім мен. Тауық! Мә, менде уже екінші тамағым кетіп бара жатыр. Бірақ мына шикідей жеуге болмайды тауықтарды, уланып қаласың. Берге, берге. Жылай ғой. Жоқ. Мә, екі тауық өлтірдім. Бірақ кейбіреуінде уланбайсың, бірақ маған бәрібір. Ой, екеуінде де естіген жоқпын. Е, артыңда бірдеңе келе жатыр. Зомбилар келе жатыр саған. Келе берсін, немене, бұлардан қорқатын мен жоқ. И саған. Мә, шошқа аулап жүргенсің ғой. И саған, ох, и саған, и. Көрдің бе? Осылай өлтіріп тастайсың. Мә, Әлсіз ғой бұл не деген. Зомби. Зомби деген, иә, Майнкрафттағы ең әлсіз моб. Ең мықтысы көбісі крипер дейді. Эндермен ба, бірдеңе ғой. Мен үшін скелет. Е, иә, бірақ олар. Олар еще, білесің бе, андай сені қатыратын нелер бар ғой. Андай сені суықтататын не, аты қалай еді? Біз қар, иә? Новыйда сондай қосты ғой. Сондайды олмен бас Скелеті ма? А? Жоқ, жай скелетті солай сондайға сақ қойсаң, ол қатып өлмейді. Ол ана бір андай скелетке айналып кетеді, қысқы жердің скелеті ше. Елес. Өтірік айтпашы. Иә, мен жасап көрдім. Тәжірибе шын екен. Ойбай. Ё-моё, Бегәлі, ей! Не болды? Не болды? Қараңғыда қамап тастадың ғой сен мені. Мен ба? Иә. Мә, мен қарным ашып кетті. Менікі тойып тұр. Мә саған. 20 досканы бір-ақ жақтым. Печка бар екен ғой сенде. Мә, мен печка жасауды ұмыттым. А, бес-ақ булыжникпен қайдағы печка. Бегәліні спидраннан қозу керек. Е, бірақ айтайын, қазір түн басталған кезде біз мен жердің астына осы шахтамды жауып тастаймын, қазір факел жасаймын. What the f... Ана зомбиларды қара. Апокалипс болайын деп тұр ма? Жауып тастадым мен төбемді. Ал. Е, сен! Ё-моё, қазір мені сатпашы, е. Так. Ет пісір, ет пісір. Так. Оған дейін дубты ала берейін мен. Қазір олардан уголь аламын. Бақтарым ал сен, келе жатырмын. Мен етті ет жеп алайыншы. Мен сен менің етімді алып қойғансың ба? Жоқ, алған жоқпын мен. Андай менің етімді ала бер. Менде бір ет пісті. Ала бер менікі. Кімдікін жеп жатсың? Бөл. Менікі ғой. Шошқаның еті. Ей, менің шошқа етім қайда? Тағы да бір. А, саған түсіп қалды екен ғой. Так, мынау печкамен мен... Е, мен жейінші курятина. Қазір сосын ағаштарды балқытып факел аламыз екеуміз. Жан-жақты қарап жатырмын. Давай, давай. Мен болсам мен древесный уголь алып жатырмын. Давай, давай, давай. Екеуі алдым как раз. Қазір факел жасап аламыз, сосын шахтамызға кіріп аламыз. Болды, болды. Факел берейін ба? Мә, факел. Мә, болды, бердім. Бердім, бердім, ал. Болды, кеттік. Қолыңа ұстауға бола ма енді? Жоқ, екінші қолыңа ұстай алмайсың. Мен өз шахтама кірдім ба, білмеймін. Компьютерда ғой ол. Қой етін пісіріп кеттім. Үй, мә, ана бегаштың сатқын. Давай, сен менің шахтама кіресің ба? Қыздар ұқсап. Давай, кір. Ой, енді осы жерде біраз отырамыз. Не істеп тұрғансың мына жерде сен? Саты қылдырып. Осылай қазады мен шын шахтам. СПшіктердің бәрі өсіп қашады ғой. Ай, достар. Айтпақшы, мен бір видео түсіретін боламын скоро бір веб камерамен. Бір видеоны түсірген, бірақ ол сәтті шықты. Достар, кеттік. Далада жүрмін, ешкімнен қорықпаймын. Даже мен веб камерамен түсірмейтін де шығармын. Мен болсам осы шахтамда жүрмін. Армани ұқсап па? Мә, мен уголь бітіп қалды, кеттім мен, кеттім. Төбені ашып қойғанға рахмет. Мә, даладағы скелеттерді қарап, о, зомби. Сенде сложность қандай да тұр, е? Қазір қараймын. Сложно ғой деймін. Пауз тұр. Қазір қарап көремін. Нормально тұр. Ендермен ше қашан деп жүрмін. Ендермен ба, ендер. Ендермен бесінші атсың. Артында крипер. Oh my God. Қаш. Кін, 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 кін. Мына жақта жүрсең. Ё-моё. Елес көрінген жоқ пи. Атпашы. Так, нені жағып жіберсем болды. Мотыга қазірше керек емес, жағып жібере салайын. Басы істемей. Доскалар толып тұр ғой, менде алып таста. Мә, мен алып тастай алмаймын уже. Жағып жібердім мен. Жағып жүр. Жағып жібердім. Мотыгамды жағып жібердім. Таң атып келе ма? М? Таң атып келеді ғой деймін. Жағып. Ағашыңды алып келіп берші. Кішкенесін. Түу, сен мазамды алдың ғой менің. О. Так. Маған палка керек. О, крипер, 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 қаш. Екеуі үшеу. Бергеңдер ал, мен қорықпаймын Мен бұлардан. қайда түсіп кеттім? Мен бұлардан қорықпаймын. Бергеңдер ал. Үй, жарма! Мә, біреу рип болып қалды, мынаны қара, рип болып қалды. Мен үшін рип болып қалды, мынаны қара. Саған көрінбейді ол. Е, рип болып қалған іске ғой. Мынаны қара. Да. Рип тұр. Крипер, рип. Сен хардкорда атсың ғой. Мен хардкорда атқан соң. Жоға, хардкорда ғана ондай болмайды бұл. Мебельдің модынан ғой. Ол не мебель? Ей, сондай бір мод бар күшті. Ай, сенде мод болғанда ғой. Дос. Кеттім. Кеттік е шахтаға. Кет шахтан, керемет емес пе сен? Мен шахтаны қазір. Білмеймін, мен шахтаны таппай қалдым, бегел. О, болды, таптым. Таң тез атса ғой. Таң атып келеді ғой. Мен болсам шахтамда жүрмін сол. Шахтама үй салып алып жүрмін. Қуасың. Ой, айтпақшы, мен мынандай гравиялар көп болып тұрса, мен не істеу керек екенін білемін. Астына факел қойып қоямыз. О, бәрі ағып қалды. Бәрі біледі ғой бекерсің. Ой, әйтеуір көп естіледі да. Шошқан кетім жетіледі. Таң неге атпай жатыр сонша ұзақтың? Хардкор қиын деп тұр ғой атынан. Күн тез бітпейді бұл жерде. Ұйықтайсың. О, алманы қара. Hı? Алма тауып. Ағаш ойып отырсаң, алма тауып аласың. Мә, видео ұзаққа созылып кеткен сияқты. Бірақ ұзақ болған маған ұнайды. Сіздерге ұнай ма, достар? Ай, басып жетеді ау. Е, таң. Е, болды, мен далада жүрмін. Шахтада іш пысып кетті. Әлде мен сенің шахтаңда жүрген жоқпын ба осы? Бекерсің. Жарайды, достар, мен видеоны аяқтайтын шығармын, өйткені видео слишком ұзаққа созылып кетті және де менің ағам Бегәрі ойыннан шығып кетті. Сондықтан мен сіздермен болған мен, Қапаш Бекарыс, және де Крипердің рібі. Ал, достар, сау болыңыздар.